Астанада базар өте үлкен жеңілдік жасауда. Ағаштан жасалған барлық ыдыстарға және набор стақандарға, чайниктерге 25%, тойбастарға, барлық техникалық заттарға 15%, ыдыс-аяқтардың барлығына 10, 15, 20, 25%-ға дейінгі жеңілдіктер қарастырылған. Химиялық заттарға да бұл жерден 10%-дан 25%-ға дейінгі жеңілдік бар. Бұл жерден барлығын табасыз. Ұсақ-түйек заттардан бастап, қазіргі кезде тренд болып жатқан заттардың бәрі бар. Косметика, ойыншықтар, самокаттар, бұларға да 10, 15, 25%-ға дейінгі жеңілдіктер бар. 500 теңгелік заттарға да үлкен таңдау бар. Бұл Астананың сол жағалауында орналасқан базар дүкені. Астана бойынша екі нүктесі бар: Сығанақ 24 және Тұран 39 А мекен жайларында. Акция екі нүктесіне де жарамды, мамыр айының соңына дейін болады. Сондықтан да дәл осы мүмкіндікті пайдаланып қалыңыздар. Видеоны жоғалтып алмас үшін сақтап алыңыздар және астаналық таныстарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Осы мүмкіндіктен құр қалмасын, үйіне керектілерін алып алсын. Сәтті сауда болсын.